Армысыздар, қадірменді футзал сүйер қауым. Еліміздің басты спорт арнасының тікелей эфирінде футзалдан Олимпиад Қазақстан чемпионаты кезекті ойынды назарларыңызға ұсынбақпыз. Және оралдық бәйтерек командасы 7-ші сатыда, Нұрсұлтан командасы мінекей 8-ші сатыда. Бұл командалардың ұпай саны тең, яғни 6-6 ұпайдан еншілеген. Енді мінекей Каспи командасының алғашқы бестігіндегі азаматтар және қосалқы құрамда да бірқатар жаңалықтар бар. Бұл команданың сапында, өйткені бірнеше жаңа ойыншылармен толықты деген сияқты. Бұл Қазспорт телеарнасы Олимбет футзалдан Қазақстан чемпионаты және ойын басталды. Каспи командасы үйреншікті қара көк түсті ойын жейдесінде және алғашқы соққы өте қауіпті болған. Бұл жерде Тиаго Сантана Гомес бразилиялық ойыншы мінекей қақпаны көздеп көрген болатын. Қақпашыда мінекей өте белсенді түрде ойынға араласуда. Көріп отырғандарыңыздай қақпаны бос тастап, бұл бір жағынан қауіпті және гол. Есеп 0-1. Бұл жерде айтып ауыз жиғанша мінекей голда соғылып кетті. 89-шы нөмірдегі Тиаго Сантана Гомес мінекей. Жаңа айтқанымыздай, Каспи командасы осы маусымда енді жақсы күшейіп алды. Соның бір айқын дәлелі Сантана Гомес Тиаго Кабеса толық аты жөні Каспиге қоныс аударған осы өзге командадан ауысып келген тағы бір легионер ойыншы осымен бұл маусымдағы 7-ші голын соғып отыр. Каспи командасына қарап отырсақ, жас ойыншылардан жасақталған. Бұл жерде қателік жақсы мүмкіндік және соққы, бірақ Ринат Умешев тамашалып шықты. Ну и Каспи все-таки отметим все вот эти минуты первые, играет первым номером. И еще раз пытаются игроки Каспия отправить мяч в ворота, но там все-таки Умешев вручает свою команду. Перевод направо здесь Нураждаров. Дальше по краю. И на дальнюю прострел. И опять никто не успевает. Сигера Лопес. Жене Бузерде. Соққы жасаған өте қауіпті. Ринат Умешев алып шықты. Дегенмен де қауіпті болды. Расымен де біраз тер төгуге тура келді. Дуда доппен. Алға қарай пас қателесті және Бауыржан Нұраждаров дверні қисып кетті. Дверні тепкен добы және Сигера Лопес қақпада емес еді. Бірінші Бауыржан Нұраждаров соққы жасады, пас бере салса. Сонымен бұл жерде Каспи командасында доп, жақсы пас мүмкіндік және соққы. Есеп 0-2. Каспи мінекей басымдығын ұлғайтты. Тулат Абдырахманов команда капитаны екінші голды соғып отыр. Екінші таймдағы тағы да жылдам гол. Бірінші голда осылай жылдам соғылған болатын, естеріңізде болар. Алғашқы минуттарда ол кезде қателіктен кейін орын алған бұл жол. Енді тамаша пас алды өзінің әріптесінен. 79-шы нөмірдегі Нұрсұлтан Таңатұлының пасынан кейін Дулат Абдырахманов жақын бұрышты дәл тапты, дәл көздеді. Есеп 0-2. Ортаға қарай пас және соққы өте қауіпті. Сәл болмағанда қақпа торынан табылуы мүмкін еді. Нұрсұлтан Таңатұлының соққысын көрдіңіздер. Тағы да Сүндетқали және соққы. Бұл жерде есеп 3-0. Мінекей бізге режиссерлар қайталауды көрсетіп жатқан кезде 3-ші голды соғып кетті Каспи командасы. Анықтап көрейік, бас және жер бауырлата соққы жасаған Ринат Умешев қайтарып үлгермеді. Сүндетқали Мамаевтың пасынан кейін оның үстіне енді қорғаушылардан доп көрінбей қалғанда сияқты. Тағы бір жас ойыншы Ерлан Қарақұлов соққы және гол. Есеп 1-3. Ерлан Қарақұлов жарайсың дейміз, тамаша орындаған соққы. Мінекей сол аяғымен дәл торға топ еткізді. Жаңал бер айтқан керекті гол ең бір нағыз қажетті сәтте соғылып отыр. Бейне қайталаудан көрейік, өте жақсы соққы жасады. Енді Сигера Лопес қолын қойып үлгермеген екен. Танатұлы переводна Қабылбаева. Колесов смещается и бьет! Антон! Какой удар! Какой гол! Антона Колесова, 11 номер. Ну и, как говорится, в таких ситуациях наверняка там паутинку с девяточки и снял. Да? Ну, давайте посмотрим еще раз. Отметим движение Колесова изначально. Вот этот момент, вот здесь врывается Антон. И как же нанес удар. Такое ощущение, да, что все-таки коснулся мяча голкипер. И уже от Рената Умешева неудобно. Мяч потерян. Ну, передача была под дальнюю ногу, и Нураждаров этого не ожидал. Почему-то, кстати. До конца ведет борьбу, и счет
в этом матче вновь меняется. Каракулов делает счет 2-4. Ну а мы отмечаем, конечно же, это гол Азамата Сейфуллина. Поскольку именно он поборолся, да, и вынудил ошибиться партнера. Ну, Рождаров один в один может обыграть легко. Но там на подстраховке расположился за ним Ертай Нурмаханов. Вот момент! И гол! Степанов! Здорово в подыгрыше. Может, где-то и не совсем четко. Там мяч подпрыгнул, подлетел. Где-то это смотрелось, быть может, корявенько. Но это не важно. Самое главное — результат. А вот теперь будет поинтереснее, поскольку Каспий теперь должен, так скажем, вот этот счет победный-то для себя. Ақжол Дәрібай, тамаша. Ақжол үшінші гол соққан болатын. Қалай ойнады я сол кезде. Ал енді Ерлан Қарақұлов бас және есеп 4-4. Ерлан Қарақұлов таразы басын теңестірді. Ерлан хет-трик авторы атанып отыр. Енді бұл жерде қалай болды? Сигера Лопес өз орнынан шығып кетті. Қақпашыға не бар? Орнында тұра беру керек еді ғой енді. Көрейік не болғанын, мінекей соққы жасап үлгерді. Ерлан Қарақұловтың енді дене бітімінің қандай екенін көріп отырсыздар. Аса бір қатты жылдан болмаса да аяғының ұзын екеніне байланысты осына өзінің басындығы ретінде пайдалана алды. Және ардақты ағайын, қымбатты футзал сүйер қауым. Осылайша қос команда арасындағы ойын өте тартысты өтті. Нұр-Сұлтан, Каспий командалары арасындағы матч аяқталды. Есеп 4-4.